Маржан, көп-көп рахмет, алматылық әріптестерге шығармашылық табыс тілейміз. Ал біз бағдарламамызды Елорда төрінен жалғастырамыз. Және басылым бетіндегі жаңалықтарға баспасөз бетіне шолу жасасақ деп тұрмыз. Я осы аптадағы таңдаулы материалдарға шолу жасасам деп тұрмын, Назерке. Менің қолымда газет бар, өзің байқаған мақалаларға да шолу жасауға махаббат. Әрине, бастайық. Ендіше мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Шығыс Қазақстан және Алматы облыстарына жұмыс сапары барысында өңірдегі жолдардың сапасы сын көтермейтіндігіне ерекше назар аударып, нақты тапсырмалар бергенді жөн санады. Бас-басылым Егемен Қазақстан газеті екі өңірдегі жолдардың жай-күйі жөнінде жөндеуге мұқтаж жолдар көп атты мақала жариялады. Мақалада Шығыс Қазақстан облысындағы жолдардың проблемасы көтерілген. Облыстың ішіндегі ауыл мен аудан орталығын, ауыл мен ауыл араларын жалғайтын жолдардың көпшілігі күрделі жөндеуге мұқтаж. Мәселен, Зайсан ауданындағы Зайсан қаласынан Шілікті ауылына, Күршім ауданынан Марқакөл ауылынан Төсқайың ауылына дейінгі жолдар әлі күнге дейін асфальтталмаған. Ал Алматы облысындағы жолдарды салу мен жөндеу бойынша оң өзгерістердің бар екені де ерекше аталып өтілді. Жалпы Алматы облысында жергілікті маңыздағы жолдарды салу мен жөндеуге жыл сайын 30 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлініп келеді. Ал осы жылы ішкі жолдардағы қауіпсіз және үзіліссіз қозғалысты қамтамасыз ету мақсатында 17 миллион 359 815 мың теңге қарастырылған. Оның ішінде 6 миллион 374 мың 117 теңге республикалық бюджеттен, ал 10 миллион 985 мың 698 теңге жергілікті бюджеттен бөлініпті. Енді осы қаржыға аймақтағы 23 шақырым жолды қайта салу мен жаңғырту жұмыстары басталып кеткен. Өзекті мәселені арқау еткен мақаланы толығырақ Егемен Қазақстан басылымынан оқи аласыздар. Халық жауының балалары қан майданда қандай ерлік көрсетті. Осы аптада біздің көзімізге түскен осы бір ерекше мақала Айқын газетінде жарық көрді. Екінші дүниежүзілік соғыс қаншама қазақтың басына қайғы қасірет әкелді. Бұл соғысқа халық жауының балалары да қатысты. Олардың соғысқа сұранғандығы бар, мақсаты жазықсыз жапа шегіп, атылып кеткен әкелерін ақтау болатын деп жазады журналист Серікбол Хасан. Соғысқа қатысқан қазақ қыздарының бірі Алашорда көсемі Әлихан Бөкейхановтың қызы Зейнеп Садуақасова. Әкесінен де жарынан да айырылған Зейнеп пен оның балалары тар жол тайғақ кешуден өтті. Соғыс оты тұтанған кезде 38 жастағы Зейнеп Садуақасова Мәскеуден майдан қалында. Ақ халатты Абзалжан, солтүстік батыс, кейіннен екінші Беларусь, үшінші Прибалтика майдандарында жарақаттанған жауынгерлердің жанын арашалау жолында тер төкті. Сондай қалаш қайраткері Нығмет Нұрмақовтың ұлы Ноянның Абайдың кіндігінен тараған он ұрпағының соғыстағы соқтықпалы, соқпақсыз жолы жан тебірентеді. Халық жауы балалары қанша дүлей ерлік көрсетсе де олардың көбі тиісті марапатқа бөленбей, халық жауы деген аты қай кезде де алдарынан шығып отырғаны белгілі. Бұл мақалада ерекше атап өтіледі. Бұл жазба сан тараулы тарихымыздың қойнауында көміліп жатқан шындықтың бетін ашқандай болды. Құрметті көрермен, осы аптада біз оқыған мақалалардың бір парасы осындай. Мерзімді басылымдарды оқып, өзге де ақжолтай жаңалықтардан хабардар болыңыздар дейміз. Ал біз бағдарламамызды әрі қарай әсем әнмен жалғастырамыз. Қабыл алыңыздар.